Елімізде жұмыссыздықты жойып, халықты жұмыспен қамту үшін не істеу керек? Ауылдағы кәсіпкерлікті, инфрақұрылым мен тұрғын үй коммуналдық шаруашылықты қалай дамытамыз? Республикада жұмыспен қамту 2020 мемлекеттік бағдарламасы іске асуда. Бүгін біз оның мүмкіндіктері мен нәтижелерін талқыға саламыз. Сіздермен мен, Дариға Ташынова, қазір көретіндеріңіз. Ауыл халқын жұмыспен қамту. Мемлекеттік бағдарлама қалай жүзеге асып жатыр? Жұмыспен қамту жол картасының оралмандарға берері не? Халықаралық еңбек ұйымдарының мәліметтері бойынша бүгінде 75 миллион жас азамат жұмыссыз отыр, ал 220 миллионы тіршілік үшін күресуде. Осындай жағдайда адам капиталын сақтап, оны дамыту мемлекет үшін маңызды мақсат. Алайда бұл мақсат жүзеге қалай асады? Бюджеттен жәрдемақы төлеу бұл түйткілді шешудің жолы емес. Сондықтан Қазақстан жұмыссыз азаматтардың жаңа мамандықтарды игеріп, өздерін және басқаларды еңбекпен қамти алатын қоғам құрып, барынша қолдау көрсетуде. Бағдарлама мақсаты – қазақстандықтардың өмір сүру сапасын арттырып, елдегі жұмыссыздық деңгейінің өсімін тоқтатып, оны төмендету үшін халықты жұмыспен қамту. Бағдарламаны жүзеге асырудың мерзімі мен кезеңдері. Бірінші кезең 2013 пен 2015 жылдар аралығы, екінші кезең 2016 мен 2020 жылдар аралығы. Қаржыландыру көзі мен көлемі, жұмыспен қамту 2020 жол картасын жүзеге асыру мақсатында биыл республикалық бюджеттен 100,6 миллиард теңге бөлінген, ал 2015 жылға 98,7 миллиард теңге қарастырылған. Жұмыспен қамту жол картасы енгізілгеннен бері бір жылдан астам уақыт өтті. Оны жүзеге асыру барысында өз бетімен қызмет жасайтын адамдардың мәселесін шешуге басымдық беріліп отыр. В текущем году у нас дорожная карта. Биылғы жылы жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасы 76 мың адамды қамтып отыр. Бағдарлама іске қосылған алғашқы жылдан бері 348 мың адам екі қолға бір күрек тапты. Осы жылы бұл мақсатқа 95 миллиард теңге бөлінді. Бұл сомалардың артында не жатыр? Біріншіден, жұмыспен қамту жол картасын қарапайым адамға қандай көмек беретінін айтқым келеді. Яғни бағдарлама аясында жұмыссыз жұмысты болады. Несие алып өзінің кіріс көлемін ұлғайтады. Әсіресе кәсіпкерлерге көп мүмкіндік қарастырылған. Сондай-ақ біліктілігі төмен адамдардың кәсіби біліктілігін шыңдауында да таптырмас мүмкіндік. Өз ісінің хас шебер атанып, еңбек нарығында өзінің бәсекеге қабілеттілігін арттыра алады. Повысить свою квалификацию, тем самым повысить свою конкурентоспособность на рынке труда. Ендеше біз мемлекеттік қолдау арқасында жұмыс тауып қана қойма, тағы бірқатар адамның осындай мәселесін шешуге мүмкіндік бар екеніне көз жеткіздік. Егер сіздің іскерлік қасиеттеріңіз болса, онда жол картасы сізге көмек. Жобаның басты басымдықтарына тоқтайық. Жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасына қатысушы адам мемлекеттің көмегімен оқу оқып және нарықта сұранысқа ие жаңа мамандық иегері атана алады. Бұл мемлекеттен 3 миллион теңге көлемінде несие алып, өз ісін дөңгелетуіне мүмкіндік береді. Сондай-ақ жоғарғы оқу орнын тәмамдаған соң жастар тәжірибесі бойынша бірден жұмысқа орналаса алады. Жұмыспен қамту жол картасының бағыты бізді Целиноград ауданына алып келді. Бұл жерде таяуда ғана жаңа балабақша бой көтеріпті. Алып ғимарат 140 балаға арналған. Бұл жерде баланың бақытты уақыт өткізуіне барлық мүмкіндік жасалған. Үлкен ойын алаңы, оқу жәрдемақысы және тыныш демалысқа арналған жағдайлар. Балабақша мемлекеттік бағдарламаны жүзеге асырудың алғашқы бағыты бойынша бой көтерген, яғни инфрақұрылымды дамыту. Бұл дегеніміз нысанның құрылыс жұмыстарына 10 шақты құрылысшы тартылса, қазір осы жұмыспен қамту жол картасы жас тәрбиешілердің жұмысқа орналасуына жәрдемдесіп отыр. Негізгі мамандығым менің экономист бухгалтер болған. Жұмысқа орналасу қиын болғандықтан осы мамандықты таңдадым. Бұл мамандық балалар тәрбиесіне өте маңызды рөл атқарады.
Жұмыспен қамту бағдарламасы жүзеге асқан бірқатар елді мекенде жаңа өмір басталып, жақсы өзгеріс енген. Бағдарламаның екінші бағыты кәсіпкерлікті дамыту бойынша мемлекет республика көлеміне 22 миллиард теңге бөліп отыр. Нәтижесінде Аршалы кентінің 12 тұрғыны жеке істерін дамыту мақсатында мемлекеттік несиеге жүгінген. Жалпы сома 32 миллион 500 мың теңге. Жергілікті әкімшіліктегілердің айтуынша, мемлекеттік көмекті алу үшін ауыл тұрғындары кезекке тұрыпты. Значит, на сегодняшний день у нас еще по второму направлению имеются заявки. Екінші бағыт бойынша несие алғысы келетін белсенді азаматтардан 40-қа жуық өтініш келіп түсті. Қазір біз көмек сұрап келгендерге қол ұшын беріп, қалған несиені үйлестіруге бар күшімізді салып жатырмыз. Да, значит, я прохожу по дорожной карте занятости 2020 второе направление. Ольга Анатольевна осы өңірдің бизнес-вумені. Мына сән салон және перде салоны оның маңдай терінен жасалған дүние. Шағын болса да кәсібі егесіне қымбат. Ольга мемлекеттің көмегімен батылық адамға барып, өзіне 4 адамды жалдаған. Екі адам перделерді тігуге көмектесе, тағы екеуі әдемілікті жазбай танитын стилистері. Жұмыс бар, сұраныс көп. Взяли кредит 3 миллиона, взяли на 7 лет, вот 5%. 7 жылға 5%-бен 3 миллион теңгені несиеге алдым. Өзісін жаңа бастағандар үшін бұл үлкен әрі тиімді көмек. Бұдан басқа артықшылықтар да жетерлік. Ірі қалалардан шалғай жерлерде қиялшылдар өмір сүреді. Біздің келесі кейіпкеріміз кішкентайынан лимонадты жақсы көрген адам. Газдалған сусында лимонад алмастырған уақытта болды. Алайда Марат Оздоев бұған мойынсұнбады. 90-шы жылдардағы қиындыққа қарамастан туған өлкесіне лимонад өндіретін цех ашты. Істі бастапқыда жүрмеді, құрал жабдықтар жетіспеді. Ал 2013 жылы жұмыспен қамту жол картасымен 2 миллион теңге алған кәсіпкер қажетті құрал саймандарын алып 6 жұмыс орнын ашты. Цехта сусын дайындалады. Бөтелкелерді өздері үрліп, өздері қаптап, өздері жауып шығарады. Айына бұл жерде 20 мың бөтелке жасалады. Марат Мырзаның өнімі әзірге тек Теміртау мен Қарағанды қалаларына жөнелтіледі. Кәсіпкердің ендігі жоспары өнім жіберетін аумағын кеңейту. Мен Вишневте мейрамхана салғым келеді. Бұл жерде бұрын соңды болмаған жақсы элиталы мейрамхана ашу. Бұл мақсатыма да жетем. Жұмыспен қамту жол картасы сондай-ақ жастарға да көмектеседі. Үшінші бағыт бойынша жоғарғы оқу орнын бітіргендер жұмыс тәжірибесін сақ мемлекеттік мекемелерде бағын сынай алады. Сол үшін жалақы да алады, аз да болса. Бірақ 20 жастағы Арнур үшін бастысы тәжірибе және еңбек өтілі, ал жалақының жөні табылады. Ай сайын жалақылар төленеді 33336 теңге, одан пенсионы бөлінеді. Жалпы бұл бағдарламамен жұмыс істеуге болады, жұмысқа тұруға болады. Жұмыспен қамту жол картасы мемлекеттік бағдарламасы жұмыссыздық мәселесін шешудің қолданыста бар әдістерін ұсынады. Жұмыссыздардан құралған құрылыс бригадалары бүгінде қалада және ауылды елді мекендерде мәдени тұрғын үй құрылыс шаруашылықтары аясында жөндеу жұмыстарына атсалысуда. Ауылдағы ағайын малды баптап, оны нарыққа саудаға шығарып жатыр. Яғни мемлекеттік қолдаудың арқасында адамдардың қол жетпес армандары орындала бастады. Және жаңа мүмкіндіктерді пайдалана отырып, бір-біріне көмектесіп, жаңа өмір бастауда. Биыл аймақтарда 3 мыңнан астам жұмыс беруші мемлекетпен ынтымақтасуға ниет білдірді. Құжаттарға сәйкес олар бағдарлама қатысушыларын жұмыс орындарымен қамтамасыз етеді. Сонда адамдар еңбек нарығында шын мәнісінде қажет мамандықтарды игереді. 400 кәсіби білім беру мекемесі бұған мүмкіндік береді. Бұл бағдарламаның оралмандарға берер пайдасы да зор. Тарихи отанына оралған этникалық қазақтар енді бағдарламамен екі қолға бір күрек тауып жобаның мүмкіндіктерін пайдалана алады. Действительно, сегодня такая работа проводится. Я хотел бы, во-первых, сказать, что мы разработали проект закона по внесению. Қазір жұмыстар жүргізіліп жатыр, бірақ біз бірқатар өзгерістер енгізген заң жобасын әзірлегенімізді айта кетуіміз керек. Миграциялық заң жобаға этникалық қазақтардың отанына оралуын ынталандыратын бірқатар өзгерістер енгізіліп отыр. Және оралмандарға көрсетілетін мемлекеттік қолдаудың барлығын жұмыспен қамту жол картасы аясында қол жеткізе алады. Яғни бұл дегеніміз қызметтік пәтермен қамту, оқыту, тоқыту, жұмыс орындарына тұрғызу және тағы да басқа шараларды қамту.
Бүгін біз жұмыспен қамту 2020 бағдарламасының нәтижелері жайлы баяндадық. Мемлекеттік бағдарлама аясында жұмыссыз отырған азаматтар жаңа мамандықтарды игеріп жатыр. Мүмкіндігі шектеулі жандар жасампас еңбек етуде, ал ірі компаниялар болса тиімді еңбек жағдайын қамтамасыз етіп отыр. Сіздермен республика тележобасы болды. Латын тілінен аударғанда бұл сөз ортақ іс ұғымын білдіреді. Эфирде келесі жүздескенше.